жақшы болсын. Сіз жаңалықлан кезілу беруіне қарайсыз. Бұл саатқа қабартымал қарын жешауында болған бір қауымағаналы ішпілі, сізіні мен жаңыразлан Мариям Шағырей әтеме. Қабартымал қарыны басшысы Юрий Коков Москвада темір жол вокзалланы дирекциясын Таматасы Виталий Ваталевский білі төбешкенді. Ушақта Нальчикте темір жол вокзалыны шахарны чеклерінен тұшына чығару байламлы сорулан сүзгенділі. Юрий Коков жаңы темір жол вокзалыны құрылышын бардыры байламлы алғарақта таусылған келішімледе белгеленгенін толтыру бек мағаналы болғанын черткенді. Жаңы объект пассажирлен қорқусызлықларын жалчытуға алға берілген услугаланда бейк качествалы етерге оң берлікті. Жаңы темір жол вокзалыны 2017 жылға қайырланырға берер ұмытлуудыла. Нальчикте екі жаңы автовокзалыны құрылышын қыстау бардырадыла бүкірледі. Аланы да шахарны чеклерінен шығарып алай ішлерге ұну етілгенді. Республиканы ара шахарына башқа-башқа райоладан 50-ден келген автотранспортқа ем адамлаға тап болырчы вокзала алай орнатылықтыла. Северный деген атбыла Шалушка жанынан, южный деген атбылауа Дубки жанынан болуқтыла әнді автовокзалла. Құрылыш ішлені күз артына бошар ұмытлуудыла. Северный автовокзалны мекамы, түкенілі, қонақ үй бірненші айдан бұл планла қағытта чекертсі біля жешауда да болдыруларын ұмытлуудыла. Шалушка интересінде жаңы автовокзал құрылыш технологияланы бүгінгі үзлемлеріне тиішілікте ішленірікті. Белгіленген заманға қайырланырға берер үшіне ішчілі 2000-е күрешеділі. 400 миллионнан аслам сом ақчаға тергегенділі бұл объектіні қорыншыларын. Бұл саатта автовокзалыны мекеміні құрылышын бошай тұрадылы, анна сұра сату алу араланыбла қонақ үйіні құрылышын башылы арықтыла. Елеге жүрген маршрут қалдан сұра да вокзал бұла, троллейбусла, автобусла, башқа жамауат транспортты өтерікті, шахарны біте орайолары бұла байламлық болуқты. Екінші автовокзал южный деген атла ішленеді, аны Дубки микрорайында құрай тұрадыла. Ол Шалушка тересіндегін ненесі 2 кереге ұлу болуқты. Бір аймындан алда бұлайда сату жерлі бар әлі әндуа құрылыш ішле бардырладыла. Бейік качествалы материалладан қысқа заманы ішінде ішлер ұмытлуудыла. Автовокзалланы үсіпіздегі жыл 1 сентябрді қайырланырға берір ұмытлуудыла. Оғар жемтала елді о, бүкірліде жаңыш қолыны құрылышын бардырадыла. Ескі мекем 11 жыл мыннан алға, жараусызға саналған еді, болса да башқа амалары болмай, жемталачыла анда дерсіле бардырып тұрғандыла. Республиканы құрылыш министерствасы бұл проектке Росейны қыблажан деген федерал программаға көре ақча болшылық алғанды. Екі қатлы мекемда 300-ден аслам оқучуға білім алыр чауынла құралықтыла. Еске салайым, қышта құрылышчыла ескі мекемні бұзған еділі. Енді аны орнында жаңысын ішілей тұрадыла. Бұл саатта мұрдорын саладыла. Жайда ішіні бек қазауат кезуі болуқты. Құрылыш ішлені үсіпіздегі жылыны ақырына бошар ұмытлуудыла. Оқучылауы башқа амал болмағалай. Еліні сәби сатында бұла, Хоншу еліні школына жүрейділі. Бақсан шахардауа керкіпчік айыручу цех ішлеп башлағанды, аны ескі автотранспорт предприятиялдан біріні мұрдорында құрарға оны өтілген еді. Шахарны башчысы Хачим Мамхеговны башлямчылығына бұ жерлі предприниматель Заур Нагоев қошылып, ішіне алай тамамлағандыла. Цехте бұсағатта іш қыстау барады. 15 мінг тонна керкіпчік жиылып тұрады бұсағатта арбазда. Ентада шахарны башқа-башқа жерлерінде құралған пунктладан күн сайын келтірліктілі. Бір суткаға 7 тонна бұла ішлейбіз, алғадан бек көп болса, 4 тоннаны өттіралық сұңған әкітейді предприятияны башчысы Заур Нагоев. Бақсанда тазалық сақланыр үшін қолыбыздан келгені айымазға керек біздеп, черткелей тұрады шахар администрацияны башчысы. Бұ цеха ол жұмышны тамамларға мағаналы қошымчылық етергені ішанулары ұлуды. Шахарда 3 экопункт ашылықты әм адамладан керкіпчікіне алықтыла. Арттан айырып, екінші кере жарыштырырға болуқ материалланы цехте қазырларықтыла. 30-ға жуық адамны ішкі жерлебіле жалчытыр оң болғанды бұ жаңы предприятияда. Картон бұла қағытны Эрпак заводқа әлтіріктілі. Енді да бір қауым келішімге көре республикадан түшінде предприятиялы бұлада ішлерік біз. Табиғатны да тазалап, шахарны бюджетіне де қайыр болуғынан ғылай бұл ұзда ішіне құралулы бардырлық біздепті ішанадыла бақсанчыла.
Күні қалы чырмамаса қабартымалқарда, мерзеулік бітімлені ұрлықларын үсі бүздегі айынан 25-ні себеп бошар ұмытлуыла, аны үсінден республиканы ел мүлк министерствасында білдіреділі. Бүгілікке сабалланы 75%-ні ұрлық салып бошағандыла, ол 180 гектар болады. Жауыла тоқтаусыз жауып тұрғаларына да қарамай, жазбашы сабан ішлені бұйыл озған жылдан есе қысқа заманға тамамлай тұрадыла. Прималкинская ильде обу кюрледе бақчалада жилеклені тірліген жиядыла. Бұл мүлкте жилек өстірге 15 гектар бөлгенділі. Аны бай тірлік жиярға себеплік етерік аманлабла өстіреділі. Бір әйіқтан тірлікіні жиып башларықтыла, бұрақладына ем хоншу райолада жешағалада бұлайда ұрынып, ишхақ алып тұрадыла. 4000-ге жуық гектар сабалада будай, нәртүх, рапста өстіреділі. Бұйыла жешіл құдорынында салғандыла. Бұ жұмыштан мағана файдада барды, жаланда ерінмегелі, кече күнде мегелі, күрешіп тұрға керекті дейділі прималкачыла. Бұ күліде Ростов областта шақты шахарда Ресейна ауыр атлетикада школчуланы арасында жай спартакиадасын чекілерінде Шимал Кавказ Федерал округ дәрежелі турнир өткенді. Қабартымалқарны спортчулары анда 4 майдалға тиешілі болдыла. Спартакиадаға 12 региондан 130 школчу қатышығандыла. Қабартымалқарны келечелері Алан Куршев, Беслан Гардагожев, Хапалан Магомед, кесе ауырлықларында Алтын, Анзор Бжиникова, күміш майдалыға тиешілі болдыла. Бұ жол жетішімлі болдырғала, енді август айда Анапада өтерік финалға қатшырықтыла. Бізіне беру бізге бөліне заман бошаладым. Сұатта күнні қалы, баш күнні жаңылықларына 11 сағат 45 минутта қарағыз. Сау қалыз. Бүгін Қабартымалқарда күн бұлытлы болачыла тұрлықты Зольск районда 15 градус, Меңгетау тересінде 14, Тырнаузда 20. Бақсан, Чегемнарт, қала шахарлада күндіз 25 градус. Прохладная май райолада да алай, Теркемлескен райолада да күндіз 25 градус. Қашқатауда 20, Нәлчікте күндіз 23 градус деп білдіреділі күннің халына қараушылар.